іші бауырымыз құрысып, тырысып, көзіміз қарауытқанда, ойбай, дәруменіміз азайып кетті деп шығамыз. Ондайда банан, киви, апельсин жеу керек деп ақыл айтатындар да табылады. Осы біздің атам қазақ апельсин көрмей-ақ өсті ғой. Олар неге құлап талып қалмаған деп таңғаламыз. Сөйтсек, олардың ішкен жегені нағыз дәрумендердің көзі екен. Көкорай шалғында жалпағынан басып, жайылған сиырдың сүті, түйенің шұбаты мен жылқының қымызы дәруменнің күш-қуаттың көзі осылар екен. Бүгінгі сүт өнімдерінен жасалатын тағамдар мен олардың денсаулыққа пайдасы жайлы айтатын болмақпыз. Ата-бабамыздан асыл мұра болып қалған ұлттық тағамдарымыз тұрғанда шет елдің химикаттарын сатып алудың не керегі бар? Ас тұрған жерде ауру тұрмайды дейді атам қазақ. Тағамды да талғаммен уақытылы тұтынған адамның аурудың алыс жүрері анық. Құрт сүттен жасалған ұлттық тағам. Құрт сөзінің мағынасы да құрғатылған, кептірілген сүт деген мағынаны береді. Пісіліп, майы алынған айранды қайнатып, кенеп дорбада сүзіп алып, тұздап өреді. Кептіріп сақтайтын тағам түрі. Жасалу тәсілдеріне қарай құрт, сықпа құрт, ақ құрт, қара құрт, майлы құрт деген түрлерге бөлінеді. Егер өреден құрт алып жесе, жауын жауады деген ырым бар. Сабада жиналып пісілген іркітті майы алынғаннан кейін түбіне май жаққан үлкен қазанға құйып қайната береді. Бір құртпен 4 аурудан арылыңыз. Құрттың құрамында тұз болады, ал оның ауыз қуысы үшін пайдасы ұшан теңіз. Күнделікті 2-3 құрт жеп жүрген адамның ауыз қуысында ешқандай ауру болмайды. Тістері қатайып, ас қорытуы жақсарады. Ағзада кальций көбейеді. Егер баспамен ауырып қалған жағдайда күніне 5-6 құрт жесеңіз, құртты жеу барысында сілекей көп бөлінеді. Сілекейдің құрамында лизоцим деген зат болады. Ол ауыз қуысын бактериялардан тазалайды. Ал құрттың құрамындағы тұз баспаны жеңілдетуге өз әсерін тигізеді. Әр құрттың арқасында ас қорыту жақсарады. Құртты көп мөлшерде жесеңіз, қайта-қайта шөлдей бересіз. Ондай жағдайда кептірілген алмадан жасалған компот, қант қосылмаған ішкен жөн. Осы компотты күнделікті ішіп жүру бүйректегі тас пен құмды түсіріп, несеп жолдарының жағдайын жақсартады. Міне, дәрі-дәрмек деген қол созым жерде. Баспа үшін бір қорап дәрі-дәрмек алып, шығындалудың қажеті шамалы. Баспамен ауырып қалған жағдайда осы тәсілді қолданып көріп, нәтижесін көз жеткізіңіз. Күнделікті 5-6 құрт жеп жүру арқылы сіз баспамен ауырмайсыз. Ас қорыту жолдарыңызда қиындық тумайды. Тістеріңіз ағарып, бүйрегіңіз сыр бермейтін болады. Ағзаңызда кальций көбейіп, сүйектеріңіз сынғыш болмайды. Ұлттық тағамдарыңызда ұлықтап, күнделікті құрт жеп жүруді ұмытпаңыздар. Балаларыңызға осы жайлы айтып, күнде құрт жеп жүргенін қадағалаңыз. Балаңыз тіс дәрігеріне бармауына мүмкіндік мол болмақ. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып кетіңіздер.